Еркебұлан мен шылардың таныстығы тоқтаған сияқты ғой, иә, Еркебұлан? Айтасың ба өзің? Иә, тоқтатты енді. Кеше де айтқан болатын, білмеймін. Сен тоқтатқың келген жоқ. Өтірік қинамашы етіп тоқтатты. Жоқ, просто қалайша болады. Өтірік қинал болсын. Кешегіден кейінгі ситуациялардан кейін менің де уже ойым өзгере бастады да, бірақ мен соның бәрін етіп может, ертең алда жалда бәрі жақсы болып кетеді, қайтадан бәрі нормально болады дедім. Енді ол өзінің ойы солай болса, енді солай шешілсін. Нұрлан мәс. Сен Еркебұлан негізі оны атам деп бағанан бері айтып отыр едің ғой, кеше де жақсы сөйлестік деп. Кішкене добиваться етуге болмай ма қызға? Енді Нұрлан енді мәз болды ғой, кішкене аясын дұрыстап. Жоқ, енді мәз болғанда былай ғой, Шоқ мырза, Нұрланның кейбір сөзімен мен қосыламын. Жалпы, Нұрлан далбасылап көп нәрсе айтса да, кейбір кезде шындықты айтатын кезі бар. Қазір Нұрланның шырылдап отқаны мен кішкене сенемін. Білмеймін, бұл менің жеке пікірім. Қалай ойласаңдар, солай ойлаңдар. Бірақ енді онда тоқтағаны дұрыс болды. Бұл жерде тоқтағаны дұрыс болған, дұрыс болған шығар, бірақ Еркебұлан өзіне не керек екенін білмейді. Далбасалап отыр ғой, иә дейді, бірсе жоқ дейді. Жоқ, Мадина, мен саған қайталап айтайын, жандай артынан жүгіретін мен білмеймін, сендер уже 5 ай болды, мен жанымда отырсыңдар, мен мінезім жаттайтын уақыттарым болды. Бірақ енді Нұрланға қызық негізі, қызбен отырғанда да жақпадың, қызды жібергенде де жақпадың. Мен ашығын айтатын адамым да просто. Мен не үшін қадалып отырғанын білесіз бе, өткен әжерге маған үміткер болып келді бір қыз. И келді да тас тоқтатқан, негізі мен саған келген жоқпын, басқа жігіт келдім, саған сезім бар деп айтып кетті. Сол сияқты менде ой қалыптасты осы жерде. Мен сөйтіп ойладым, ана көргеннен кейін маған не істейсің, сондай ой келеді. Сол қыздан кейін бүкіл қыздарды жайпап өтейін дедің. Иә. Мен қарашы, айтқан сөз ба или қабылдаған ба деп бар ғой. Мысалы мен сөйтіп қабылдадым и сол ойымды айттым. Мен ойымды айтқан үшін кінәлі болсам кешіріңдер енді. Иә, ол қыздың есімі Камила сияқты. Иә, бірақ жарайды енді қазір. Ұшақ айта кетейінші, өзі де бірақ өзі де осы жерде отырып әсел деген қызды ұнатып отырып сенімен не үшін таңсың? Сенде басқа бір қыз бар. Бір қыз бар енді, иә, Нұрланның бірнеше қызы бар екен. Жарайды, ол жайлы кейінірек сөйлесерміз. Ал қазір жұма күні кешке қиналған қызды ортаға шақырайық, иә. А жоқ, жұма күнгі кешкі түнде. Иә, жұма күні кешкі түнде. Иә, жұма күнгі кешкі түнде. Ол қай уақыт екен, қазір өзінен сұраймыз. Камила, келіп отыр. Сол, Камила, миллион долларлық сұрақ. Кешкі түн мен таңғы түннің айырмашылығы неде? Қойыншы, құрды. Күн ба, кеш па, түн ба ол? Қателесіп кеттім енді, иә. Бірақ та Бексұлтанмен таныстық жақсы болып жатыр деп айта алмаймын. Қалай айта аласың, солай айт енді. Негізі ең бірінші келген кезде жыламай жүрсінші деп келді ғой. Расымен де келген кезде жақсы бір состояниеге түскен болатынмын Бексұлтан келгелі. Күйге түскен болатынмын. Бірақ та соңғы кездері ешқандай да көңіл бөлу болған жоқ. Басында барлығы жақсы болды. Бірақ енді Бексұлтансыз бұл әңгімені өрбіту біртүрлі. Енді өзінен де сұрайық, иә, яғни ол келген жоқ деп ойлаймын. Неге? Енді келмейді деп ойлаймын, өйткені ешқандай да кездесу болған жоқ. Қалай келеді? Бәлкім келген шығар. Бірге тексерейік, иә, Бексұлтан келіп отыр. Шынымен де келмепті. Неге? Тіпті сондай әңгімелерің жараспады ма? Келмейтіндей? Әңгіме болған да жоқ қой. Осы эфирден шыққаннан кейін кездесу болды. Одан кейін ешқандай кездесу болған жоқ. Енді соңғы рет мына жерде сен мен кеттім деп кетіп қалған кезде жаңағы әпкеңе қызғандым ба, Бексұлтанды жоқ әлде Бексұлтанды кінәладың ба, түсінбей қалдық негізі. Жалпы әпкең содан кейін айтқан жоқ па, сенікі тыныштық па, Камила? Мен сөйлестім ғой, мен айттым ғой, мен сенен қызғанған жоқпын дедім, маған неприятно болды. Мен соны Бексұлтанға жеткізім келді. Біреудің қалай біреумен отырып бір қызды айтып отырған кімге ол приятно? Ол бір екі үш рет. Жоқ, мен оны әпкем ретінде емес, просто оған айтып жатырмын. Басқандай ситуациялар қайталанбасын деген алдын ала алдым ғой оны. Мадина, қоя салшы. Бекші өзінің мұнда хайп үшін келгенін дәлелдеп кетті ғой. Ана жылы келген кезде мен айттым ғой, сен не үшін келгенін мен біліп отырмын деп мына жақта. Ой, уақыт көрсетер кім хайп үшін келгенін, кім хайп үшін емес. Енді өзі дәлелдеп отыр мына жақта келмегеніне. Нағыз ер азамат болса осы жерге келіп қандай мәселе болсын осы жерде тоқтатып айтып рахметін айтып кететін еді. Енді Бекші мен қарап отырса қай камераға қараймын. Енді нағыз хайп үшін келіп отқан көрініп қалды. Енді қызды жылатып мына жерде кеттің.
Абройың болса, ол жерге келіп таңсықтатын едім. Жоқ, қызды жылатқан жоқ. Ертең мысалы, жігітіңнің досы ғой, ертең бір дастарханда. Мен осы сендердің достықтарыңды түсінсем, бұйырмасым бар ғой. Құдай бір, ай арген деген кәдімгі екеуі қазақ-қырғыз достығы, қазақ пен қырғыздардың біз үлгісіміз деп кәдімгі ой, бой бір тіпті сенен көрі көбірек жұп сияқты көрініп жүр ғой, олар екеуі кәдімгі бір дос қой. Енді олардың достарына мен жауап бермеймін ғой. Енді қараш сен жігітіңнің досына айтып отсың, абыройың болса, еркек болсаң, мұнда келетін едің. Енді мен қайдан білемін, сыртта мүмкін Арген екеуміздің арамыз суып кеткені мүмкін, ол да бірдеңе айтып жүрген шығар. Аружанның бітпеді, сүйтпеді деп мүмкін, ол да келмей қалатын шығар, мен қайдан білемін. Жалпы өте қиын жағдай, мына жерде жігіттер мысалы, иә. Жаңағыда енді Нұрлан Еркебұланның қызын қуып шықты ғой мына жерден. Ал енді керісінше болсашы, иә мысалы, сенің махаббатың келіп айтса, ей мына абылайың бар ғой, Альфонстың біткен адам ғой мынау, Альфонс қой мынау, десе саған, яғни қалай, не істейсің? Махаббат деп айтпайды ма оған, сенем? Негізінде былай ғой енді, сөйтіп айтатындай жағдайға жететін болса, мен махаббатпен сөйлесем. Абылай, сен негізі дұрыс қабылдаған жоқсың, ол осындай, ол абылайдың маған осындай жақсылықтар өткен, менің оған осындай жақсылықтарым өтті, сен сол жағынан қара деп түсіндірсем, махаббат түсінетін қыз. Арген өйтіп жасаған жоқ па не? Жоқ, Шахмырза, ол Арген көп халықтың сөзіне мән беріп жатыр да. Аружан осындай, сенің тырнағың татымайды, осындай деп жатса, маған жазады да, халық маған өйтіп жазып жатыр, сен мен даже қолымның ұшына да татымайсың деген сияқты, мүмкін олардікі де рас шығар деген сияқты сөздер жазылады да маған, жарайды деп қойып жатырмын да, андай өзімді максимально басып жатырмын. Сол үшін өшіңді бекіштен алып отырсың. Өшімді бекіштен емес, енді ол Арген негізі халықтың ойын тыңдайтын андай абыройы бар жігіт қой, андай ұят болып қалады, ұят осындай деген сияқты. И бекіш айтса да тыңдайды деп ойлаймын, мысалға бекіш мен туралы мысалға жаман айтса, ол тыңдап келмеуі де мүмкін. Енді мына жерде мен қарсы шыққым келіп тұр, Аружанға өзі жоқтың көзі жоқ деп жаман дүние айтудың қажет жоқ. Мен білемін, Бексұлтанға хайптың керек жоқ деп ойлаймын. Өзі деп танымал жігіттердің қатарынан Бексұлтанға тек Камила ұнамады деп ойлаймын. Оның идеалындағы жұпардағы қыздар Аружан 19 сияқты нәзік, ақ көңіл, андай қыздар болады ғой, бір басқа. Нет, біздің қызда ақ көңіл, бірақ оның типажындағы қыз Аружан 19 сияқты деп ойлаймын. Жоқ, Ақнұр таңдап келді ғой мында, енді Камиланы таңдап келді, ұнағаннан кейін таңдап келді. Бұл кісілер де тоже эфир сыртында таныстығын тоқтатқан сияқты. Камила, соны айтшы, эфир сыртында тоқтаттыңдар ма таныстықтарыңды? Иә, кеше ма, алдын күні звондап айтты, мен эфирға келе алмаймын, эфирға уақытым жоқ. Тойдамын, сенің осы жерде мені күтіп отырғаныңды қаламаймын, сенің уақытыңды алғым келмейді деп сосын ортақ шешімге келіп екеуміз таныстықты тоқтатқанды жөн көрдік. Бота, сен білесің ғой енді. Иә, Ақнұр ханым, сіз айтып жатырсыз ғой, мен білетін Бексұлтан деген сияқты. Біз адамды қанша жанда жүрсек те дұрыс танымауымыз мүмкін, бірақ енді жұмыс болсын, басқасы болсын, ер азамат болып келгеннен кейін әр істі соңына дейін жеткізе білу керек. Не болса да Бексұлтандікі дұрыс емес, жақтаудың қажеті жоқ, артынан жамандап жатқан жоқпыз, барынша айтып жатырмыз. Бірақ енді бір факт мысалы, бір танысып жүрген жігітке осындай бір қызғану фактісі орын алса, яғни білмеймін енді. Мен елестетемін де мысалы, менің кездесіп жүрген қызым мені әпкесінен қызғансын. Той, ондай бір қиындау болады ғой негізі, бір ойландырып қояды. Шахмырза, иә, одан кейін Бексұлтан қай бетімен келеді мына жерге? Шынында ойлап қараса, қай бетімен, нормальный бетімен келеді. Жоқ, сен енді ол жерде әпкеңнен ба қызғанған сияқты болды ғой енді. Әпкемді қыстыра бермеңдерші. Сыртта тоқтатуы да содан шығар деп ойлаймын. Одан кейін жерге барып жақсы болды. Махаббаттың белгісі ме тоқтатқаны? Ойлаған шығар, иә, мысалы мен қасында жүре берсем, әйтеуір не болса да енді туысқандық қатынасы болғаннан кейін әпкесімен де көрісуге мәжбүр боламын. Екеуі сөнген ұрсат, содан кейін отбасының жаңағы ұйып тұрған отбасының шырқын бұзғанша, одан да мен артқа шегіне салайын деген шығар, кім біледі. Мен Ботаның сөзіне қарсы шыққым келіп тұр. Негізі Ағнұр дұрыс емес, қате айтып жатыр, жақтауың дұрыс емес деген сияқты. Негізінде бәріміз тыңдасақ, айтты ғой Бекіш, мен жақсы көрсем, жаңа да айтып жатыр да, мен жақсы көрсем қызын соңына дейін барамын деп. Яғни Камиланы жақсы көрмеген, сол ғой дәлелі. Жігіттікте қызды ұнатамын, ұнатпаймын деген сөз жоқ. Маған бір айтып жатыр ғой, анау керек. Жігіттікте мен қызды жақсы көрсем бүйтемін, жақсы көрмесем бүйтемін деген сөз болмау керек. Бота ханым, болды ғой, бірақ оның аяғына жете қалу керек сөзінен. Бота ханым, сізді таңдап отырған. Альбенидің әрбір тілімі сізді фындық қосылған қою кремімен таң қалдырып, карамельді толқынмен баурап алады. Альбени шоколады үш түрлі айрықша дәммен өзіңізді еркелететін кез келді. Тәтті ма? Тәтті. Дәмді ма? Дәмді. Жарай, шайын алып. Шай бар. Жарай. О, Мейірбек тіл қайтыпты ғой саған. Иә. Қайырлы күн.
Я мен Аружан мен Қазір Ботаны жақта айтып қараңыз. Бота ханыммен келісем я. Шынымен де Бексұлтан енді корпоратив келе жатыр ғой. Соның алдында өзім бір андай атын шығарып кету үшін келді деп ойлаймын және де Камилаға сезімі болғаны көрінген жоқ қой басынан ақ. Негізі Камиланы қолданып кетті десе де болады. Мейірбек эфирдің сыртында таңсық тоқтатқан жігіттердің қатарынан. Қайта мен Бексұлтан жақтайма десем даттап отыр да. Қайта сен Бексұлтан түсінуің керек қой. Какая разница деймін де қай жерде тоқтатқанда. Мен тоқтату жайлы айтқан жоқпын. Өзі тоқтатқан жоқ қой, Медина тоқтатты ғой. Білдім бе келетін. Өй тоқтаған таңсықтарың қайда? Привет. Бексұлтан, қош келдің, қалың қалай? Ассаламу алейкум. Жақсы, кішкене ауырып тұрғаным болмаса, мына жақта баршаңызға ассаламу алейкум енді. Келмей жатып, жаңа айтып отыр ғой. Бір неге кішкене сәл пәл ренішім болып тұр да, енді мен Аружанды досымның қызы ретінде жақын тартамын да. Жаңа келмей жатып, андай дүниені айтқан бір түрлі екен. Енді айтып қой, хайп үшін келді, жігіт болса келетін еді бұл студияға. Әй, жігіт емес-ау деп енді. Ал қазір келгеннен кейін енді онда махаббат үшін келді деп ойлайсың ба? Махаббат үшін емес, просто келіп, жігіт болса келіп тоқтатсын. Жарнамадан кейін талқылаймыз, алыстамаңыз. Келмейді деп ойлаған еді, бірақ келді студияға және біраз қатысушыларға реніші бар сияқты. Тыңдап алайық, Аружаннан бастаймыз ғой деймін. Жоқпын, просто жаңағындай дүниеде камераға қарап тұрып жаңағындай хайпажор деген сияқты қылып хайп деп. Енді басқа не ойлайсың? Басқа дүние табыңдаршы негізі ше. Жоқ, басқа не ойлайсың сен өзің келген кезде қызды жылатпаймын деп келдің. Мысалы да, неге ойламасқа? Мен қыздың көңілі, тоқташы Бекш, сен қыздың көңілі үшін келдім деп айттың, я, во-первых. Мен көңілі үшін келдім деген жоқпын. Қыздың атып келдім деген ғой? Келетін болсам, мен көңілі үшін ұстап жүре бермеймін бе, мысалы да? Оны қыздың атып келдім дедің, я? Мен айтпастайын, мен өз сөзімді, өз пікірімді. Асықпасай қазір, өзінің сөзін өзіне қазір не болып тиеді? Потом жеткізесің, өз сөзімді өзіне потом жеткізесің. Мен өз пікірімді айтпастайын, не үшін маған саған сөйтіп айтқанымды. Сен осында келдің, қыздың атып келдім дедің. Ешқандай хайп емес, қызды тек қана қызды ұнатып келдім деді. Одан кейін сен мына жақта сестрасына қызғанады екен, одан кейін 2-3 күн сөйлеспейсіңдер, апталап сөйлеспейсіңдер, одан кейін мына жақта сен жоқсың. Басқа менің ойыма не келеді? Конечно, сол бірінші ой келеді. Енді келдің, молодец, таныстықты тоқтатсаң, өшіре тоқтатып кет. Жоқ, сен ара қатынасы не болды екен өзің? Жоқ, шаруаң қанша болғанда ол мәселе ондай дүние емес қой. Сонда сендердің ара қатынастарын сұрауға болмайды ма менде? Бірақ сендер неге келгенде ана орындыққа отырғанда өш сөйлеу керек, а? Мысалы, мынандай дүниеде мен саған просто сұрақ қойдым. Бірден жаңылған үйтіп андай етіп атака жасайын деп тұрсың ғой. Шаруаң қанша деп. Білем, екеуің бір үйде тұрасыңдар, подружкасыңдар. Мынандай дүниеге жаңа айтып отырмын да, сен бір сөзде дұрыс кетпедің да, мынандай сөз айттың да сен. Жігіт басымен кимей ма, ана мынау жігіт қой, ер адам болса, ана ер адам болса, мысалы, нәпақа тауып кішкене ақша табу керек қой, мысалы, маған да. Мен кездескен кезде мысалы да, стейк әпермесем болған, стейк әпермесем болған кездескен кезде, ертең сен сияқты ренжіп қалса не істеймін мен? Мысалы да, қанша күн білмейсің да? 600 теңге кофе алып бересің да, стейк әпермесең. 600 теңге кофе алып бересің да, стейк әпермесең. Сен сол кофені саған да әпберейші қазір. Қуана-қуана ішесің ғой. Жалпы мынандай дүние. Жоқ, жалпы айтқанда сіздердің айтып біз ойдан шығарған жоқпыз. Жоқ, бұл жерде ойдан шығарылып жатқан дүние емес. Ол көңіл ғой. 600 теңге не? 7000 теңге не? Стейк деп айтпайсай, онда көңіл болса. Мен вообще бұл жерде аружанға сөйлеп отырмын. Сен жігіт айтып тұрсың, әдейі сөйлеп тұрсың ба? Стейк, стейк. Бұл сонда қалай сөйлеп тұр сонда? Мен маған қалай сөйлеп тұр бұл сонда? Мен саған келдің, молодец, басқа үш теңге айтарым жоқ деп отырмын. Мен жаңа келмегенде, кірмегенде, мен жаңа келіп кірмегенде вообще басқа нәрсе айтатын сияқты. Келіп кірмегенде айтатын еді. Может, вообще айтатын шығарсың, мынау дос сияқты, ар жақта өзінің досы да жүр, хабарласпайды, анау мынау деген сияқты кететін. Ары қарай сен үйтіп бұрмалай қоймай ақ қой, мен ары қарай сен айтқан жоқпын. Мен бұрмалаған жоқпын бұл жерде. Сен бұрмалап отырсың, ары қарай сен айтып сөзіне жауап бер десем, сен. Мен просто сен аузыңнан шыққан сөзге жауап беріп, мен аузымнан сөзге шыққанда мен өзім қайтадан қайталап айтып отырмын саған. Сен келмегенде мен сені нағыз хайпажор просто өзінің көрсету үшін келгенде де қазір келгенде де хайпажор болып отырмын ғой мен. Шыққаның өзі де хайпажор. Енді сен келіп, есікті ашқаның өзі хайпажор ғой, ты что? Саған кофе әпергенің өзі хайпажор ғой. Бұл жерде вообще далаға шығып түкіріп қалса хайпажор. Не істесе хайпажор болмайды. Иә. Просто айтшы, сразу қолынан жетектеп алып кету керек. Әдемі таныстықты көрсетіп, ол жақта шын атқанын, шын ниетімен келгенін көрсетсе. Әдемі таныстық сен үшін қандай?
şın niyetinmen kelgenin körsek, sen adem tanısıp, qarasın, sen adem qayda jor ma? Bilmeyim. Gördün ba sen özine qalay bilmeyim ol. Sen jaqsı görüp sonaw jerden kelip atıp Karşı Arujan'da gana emes, kuman sonday, Kamila'da da var sonday kuman. Olsa men sülüşür, значит, sonu sezip jür. Sosun, jana sen kelmen kezinde, Arujan gana emes, biz bärimiz tañqalğanbız, sen negizi qatışı boldın goy, qalayşa sen kelmeysin mına jerde, qalayşa kelip, tanıstıqta toxtatpaysın, bir jawapkerşilikpen kelip. Biraq sen kelen kezinde, riza bolıp qaldıq. Biraq jana aytıp turma, Kamila'da kuman bar, sen hayp üşin kelgen. Jarayda endi men hayp üşin bolsa, jasaytın dünyayı köp qayıp üşin. Егер де Камиланың көңілі келген үшін болса, неге? Мына жақта жерде пікір айту деген. Есек кіресіп бізге атылып отсы ғой, Камилан қалай жақтай? Енді Аружан қалай атылмайды саған? Егер де сен өзің жоқ адамның артына тон пішіп отсың, қайыпшы келді үйтіп. Қайыпшы келетін болса, өзің жерге келіп, әнін айтып немесе өзің көрсетіп бір дүние жасап кететін еді ғой. Нұрсұлтан мен оны айтып тұрған жоқпын. Айтсын, иә, тока бірінші Камилан қал жағдайын сұрап, мына жақта. Қараш, көңіл күй түсіп отыр. Неге көңіл күй түсіп отыр деген сұрақты неге сұрамайсың? Енді сен Камиладан бір сұрамадың ба? Қабағынан қар жоқ. Бір сұрақ қойсам болады ма? Қош келдің. Білмеймін, екі қыздың тегі алдында Бексұлтан шыққанда да екеуің сөйлейсіңдер, қазір де шыққанда екеуің сөйлейсіңдер, андай. Екеуіңіз алған ба шай ішіп отқан кезде? Қадалып қалғансың да, әсіресе Жаңыл хан да бар да. Сосын бағана хайпажор, хайпажор деген, иә, мүмкін қатты тиіп кеткен шығар. Және де мен бір мынандай сөзді байқадым да, Аргенге Бексұлтан бірдеңелер айтып жүру мүмкін, мені жамандап деген сияқты бір сөз айттың сен. Және де Бексұлтанның көзі бар кезде, қазір осы кезде отырған кезде сұрап алғым келіп тұр. Сен досысың ғой, сондай бірдеңелер айтып па едің, неге Аружан ондай мүмкін деп айтып жатыр ондай? Даже мүмкін деп күмәнданды, яғни Арген біреу айтса ерікті. Сол сөзге, сол сөзді сұрауың керек еді одан. Хайп деген емес. Сұрап енді сұрасам, сен менде нең бар дегенше? Жоқ, сен басқаша хайпқа өзің таныстың қалай отыр деп сұрап отырмын да енді. Өзің таныстың қалай отыр. Сен ішінде білесің қандай ниетіме келгеніңді. Жоқ, қандай дүние ол? Мысалы, Аргенге мен бірдеңе деп жүрмін, соған көзқарасым өзгеріп жатыр деген сияқты ма? Жоқ, мен айтып тұрмын, Арген деген ол халықтың сөзіне, жандағы жүрген адамдардың сөздеріне мән беретін адам. Соңғы кезде біз жұп болғалы білмеймін, барлық мәселе мен шырқа шыққанда оған түсіндіремін. Осындай осындай бір-біріміз түсінбей атырмыз не деген кезде ол, я түсіндім, давай отношенияда жұмыс істейміз, барлығын жақсыға апарамыз деп кетеді да, одан кейін маған WhatsApp-та басқаша сөздер жазады. Сен менің тырнағыма да татымайсың деген. Аргеннің жалғыз досы Бексұлтан ба? Ондай емес енді прям. Осы Алматыдағы иә. Жоқ, басқа да осы қатысушылар достары бар ғой. Жоқ, мынандай дүние ғой, иә, мен Қырғызстанға барып қайттым ғой жақында, мысалы сол кезде сендердің ара қатынастарың уже жақсы өріп жатқан. Дұрыс, бұндай сұрақ қойғанша менен жауап бере кетейін. Алдында мен көрдім да, Қырғызстанға барғанда өз көзіммен көрдім, Аргеннің кәдімгідей жұмыстары бар, шаруалары бар, босамайды, ауырып жүрді да. И мен оған айттым да, жаңағындай дүние, кел, кел адам ұқсап осы жерде таныстығыңды көрсет кет. Одан кейін айтып кет, мына уақытта келемін, мына уақытта келмеймін. Ертең осындай әңгіме болмас үшін ертең мынаяқта сөйлейді кейбір қатысушылар. Тыңдай енді, оның жұмысы бар. Сен өткенде ренжіп жатсыңдар Аргенге, анау ғой, мынау ғой, маған көңіл бөлмейсің. Сен де бір көңіл бөліп, мына тұрған жер ғой мақұл, шақ сағаттық жер ғой. Қыз басыммен барып келдің ғой өткенде. Барып келдім ғой енді, вот именно көңіліңді көрсеттім ғой. Ол бір-ақ рет қой, одан кейін просто андай реніш болмайды да. Ол жігітті түсінсеңдер, жігіт дегенде жұмыс табады. Ол да саған енді ертең мына жаққа келген екен, Қазақстан бұл жерде мынандай дүние ғой, кішкене қымбаттау, ақшасы бар, өзі туда сюда жүру керек. Маған айтады да ол, мен баратын едім, ақша жоқ дейді да, мен айтамыз, біз көмектесеміз, қай жерде болатын болса айт, мына жерде қосып жібереміз деген сияқты. Ол намысы бар жігіт, ол айтады да жаңа, жоқ, мен өзім ақша тауып баруым керек, түсіндіре алмаймын дейді да. Түсіндір, келіп түсіндір дедім. Мен оған ешқандай жамандық айтқан жоқ, мен оған айттым, алып кететін болсаң жеті рет өлшеп бір рет кес, ертең сендер тез үйленіп кетіп ажырасып жатсаңдар осы жердегі адамдар ма сендердің күнәларыңды көтеретін? Кім көтереді? Сол үшін кішкене махаббатты өрбісеңдер, дұрыстап барып бір бірімен келісіп, жаңағындай реніштеріңді бір ара өздеріне айтыңдар. Мен сондай әңгіме айтамын Аргенге, мен жаңағындай айтпаймын, ой Аружан таста ана мынау деген сияқты айтпаймын. Мен оған үш рет айттым осы кезде, келген кезде. Жеті рет өлшеп, бір рет кес. Ұят болады, қаншама екі мынау халықтың ортасында тұрған жігітсің. Бір аяғың Қырғызстанда, бір аяғың Қазақстанда. Ол қазақтың қызы тоже. Мен десе, мен жақсы араласам, оған да айтқан мен. Просто келіп, именно сенің тарапынан сондай дүние есту, маған как-то бір түрлі. Жаңылған айтсам, мелкен отыра беретін едім деп. Ой, депутат құсап. Көп сөйлейсің ғой, сөзге жатып алғансың прям. Ай, бұл депутат сонда. Ты просто красиво говоришь и все. Енді красиво говоришь, тогда оқу керек, көп адаммен сөйлесу керек.
Не надо красиво говорить, что вот. Жок, Мадина. Жок, қалай сөйлеу керек ол? Өзінің наразылығын білдіріп, өзінің іс-әрекеттерін мойындап жатыр. Қалай сөйлеу керек? Мен бұндай жігіттерді жек көремін. Осы сөзбен әдемі болып, красавчик болып тұрғанын. Енді сен мені жақсы көруің міндетті емес, Мадина. Сен мені жақсы көр деп отқан жоқпын. Просто депутаттың бәрі күшті сөйлейді. Әкеңе тиіп кетті ғой деймін бір шо. Әшкен шешіп кетейін деп тұрмын. Сөйлесе сөйлет дейсіңдер, сөйлемесе неғып сөйлемей отыр дейсіңдер. Жігіт соны конкретно мына жерде танысып. Енді сұраққа жауап беріп отырмын, сен кішкене ортағыс. Не болып отқан? Қарасайшы, енді шоу ғой, сен келмей. Шоу дегенде саған шоу көрсетіп отырсың ғой, деп жатқаным ғой. Келе салып, енді бар пікірлерімді, пікірлерімізді тыңдап алдым. Енді келіп, мынандай, анандай, мынандай, сен ондай істемейсің, пыты-пыты-пыты-пыты деп по полочкам все разложи. Ол тек қана красиво сөйлеу. Дұрыс қой, енді красиво сөйлеудің өзі де өнер ғой. Адамға айқайлап жеткізгенше красиво жеткізген дұрыс емес пе? Бір қарайым, мынау бір уайым сен не болып тұрсың? Келе салып, енді осы жерде айқайға салып жатырсың ғой, жалпы Камиланың жағдайы не болды, соны сұрайықшы, соны айтшы. Бізге Камиланың жағдайын айтшы. Енді соны сұрамайсыңдар ма енді? Енді соны сұрап жатырмын ғой. Келе салып, бәрінің жағасын алып жатырсың ғой. Оо, кәдімгідей сендер наяқташы, біресе Арген бірдеңе деді. Арген бізге қызық емес, қазір Камиланың жағдайы. Не ата жауларың, екеуінің біреуі. Екінші сұлтан ғой деймін, гаремыңдаршы осы жерде. Гаремге сен де түсіп кеттің ғой десең. Бұл балықшы екен ғой. Бексұлтан қыздардың өте үлкен эмоциясын тудырады, иә, студияға келгенде. Саған былай қызғанып отырды. Жоқ, Шахмырза, қарашы, Аружанның өзі гарем деп тиісіп жатыр мысалы ма. Мен ештеңе де ол мен оған тиіспесеші ол. Иә. Шықпа менің гаремнан десе. Әлі табамын, соны жабылады есігі бір күні. Гаремнан шығып кетеді деп қорқып отырсың ғой? Жоқ, шығып кететін жоқ, қорқып. Бір гаремде бір управляющий болу керек деген ниеттен шығарғысы келмей отқан шығар енді. Жоқ, ондай емес, управляющий басқа көремін ғой. Мен бір шынымды айтайын, иә, мен түсінбеймін. Бексұлтан ортаға шыққан сайын әйтеуір бір, яғни сендер қыздар өздеріңді өздерің естіп жатсыңдар ма? Келдің демек хайпажор жігіт емессің, келмедің демек хайпажор жігіт емессің, бірдемені қызға алып бердің демек хайпажорсың, жігіт емессің. Алып бермедің бе, онда демек сен хайпажор жігіт емессің. Тыныс аласың ба, демек сен хайпажор жігіт емессің. Тыныс алмайсың ба, демек сен өлі хайпажор жігіт емессің. Яғни сөйледің бе, неге сен сөйлейсің, бәрін по полочкам салып қоясың. Сөйлемедің бе, немене хайпажор үндемей отырсың? Шахмырза, келді ма, молодец деп отырмын, мен ештеңе деп отқан жоқпын, бағана келмегенде сөйтіп айттым. Жоқ, сөйлемейтін жігітке жаңа сөйлемедің деп тиістіңдер, иә, мейірбеке, немене сөйлемейсің деп, кел менде сөйлеп отырса сөйледің деп тиісесіздер. Не керек сіздерге, құрметті қатысушылар? Мен жаңа ғана былай болжадым. Камила маған ұнайды, онымен таныстық жалғасып, кәдімгі жақсы бір нәтижеге жетіп жатса, ертелі-кеш әпкесімен де сөйлесуім керек болды енді. Бір отбасы мүшесі болғаннан кейін. Әпкемді қыстырмаймын. Ол деген оған қызғанатын болса, үйіп тұрған отбасының шырқын бұзбай-ақ қояйын. Одан да мен бір қадам артқа жасай салайын деген ниетпен бәлкім деп ойладым. Болды ма? Дұрыс қой, ол негізі әркім ойында болады ғой. Алдыңғы жаңағы неде осы жерге шыққан кезде енді бізде әкпесі емес, бұл жерде екеуміз арамыздағы дүние ғой. Мен просто көп уақыт бөлмей кеттім шынымен. Соңғы жаңағы 12-ші күні келдім ғой. 12-сінен кейін шығып, тамақтанып, жақсы сөйлесіп, әңгімелесіп, одан кейін Қырғызстанға шаруалармен кеттім, келдім. Менде мынандай дүниеде жаңа да жаңалық айтып отырсың, жақсы көрсе айтып отыр ғой, до конца барады. Иә, жақсы көрсем барам. Енді мына жерге келе сап, мен бірден жақсы көріп тұрмын, өліп сүйіп тұрмын деген жоқпын. Мен сырттай симпатия болады адамда. Неге танысып көрмеске? Таныста қаланы ғой, бәріміз айтамыз. Сол дүниені келіп көрдім да, бірақ бізде ұрсу жаңағындай, бізде ондай ештеңе болған жоқ. Мен телефонмен звондап айтқан болатынмын. Мүмкін мен барамайтын шығармын, кішкене ауырып тұрмын. Одан кейін шаруалар болып қалды. Мен датаны шадастырып алғанда шығатын эфирдің датасымен, мысалы ертеңгі күнді. И өзіне осы жерде келіп айтқым келді тура мағынасын. Мен бұл жерде хайп үшін жаңағындай таныстым, білістім, жаман қыз емес, жақсы қыз. Отбасын да білдім, ертең сыртта көрген кезде сәлем түзу болады, отбасын көрген кезде сырттан көріп қалсам. Сол сияқты да бұл жерде таныстық бізде соңғы қатынасы жақсы болды. Біз телефонмен де былай жазбаша болды, қалайсың, жақсы өзің. Бірақ мен көңіл бөлмедім шынымен. Бексұлтан, енді біз айдаладан әкелмейміз ғой бұл әңгімелерді. Себебі кеше мысалға Еркебұланға Камила кәдімгідей наразы болған. Сен 10 күн ішінде қайда үш кездесу, ол қалай сонда көңіл бөлмейсің ба деп. Сол себепті мен айтып жатырмын да, Бекішті сол себепті ма деген сияқты. Камила, ойымды бөліп жүр. Жоқ, жаңағындай ойын жеткізе алмай деген сияқты келтіріп жатсың ба? Негізі былай ғой, енді 10 күннің ішінде болғанда бізде болды кездесу. Просто жоқ.
Ау. 10 күн ішінде бір кездесу болды деп айтып жатыр. Е, оған да шүкір. Одан кейін қолым босамай қалды шынымен. Мен мойындайын жігіттер. Енді форс-мажор болған шығар. Байқадыңыздар ма? Форс-мажор соңғы кезде мен ғана емес бұл жерде. Бірақ соның Шахмырза, бірақ соның королі Ерлан сияқты. Сол ғой, мен бар ғой, бір форс-мажор жүрген кезде ертең үш форс-мажор болсын, кейін 10 форс-мажор болады. Сендер көбейесіңдер. Жобадан шығып. Сол дүние осы жерге айтып кетейін дедім. Тура мағынасында келген кезде айтып кетсем мода тұрған іштеңе жоқ. Және де енді қол шапалақтай салсаңыздаршы қатысушылар енді. Сыйластық ретінде баршаңа рахмет. Кім қандай ойда болса да бір Құдайдың көзі түзу деген сөзім бар өзімнің. Сондықтан маған ешкімнің ойы маңызды емес. Бұл жерде шынымен жақсы таныстық болды. Жақсы білістім, таныстым. Мен тарапымнан шынымен көңіл бөлу болмады. Жігіттің тарапынан мен өзім айтайын. Сондықтан ренжіме. Алла бұйырса өзің жақсы бір адамды кездестір. Я тебя поддерживаю деп орысша сөйлеп қойшы арасында. Мен сені всегда поддерживать етем. Әрқандай кезде болса да, сондықтан арамызда осындай сыйластық қалғанын қалаймын. Камиланың бір айтары бар екен, сөз сұрап отқан бағана бір. Енді барлығы осы жерде пікірталас келгеніне, келмегеніне болып кетті ғой. Мен Бексұлтанға айтарым, өзімнің кездесуге осында жауапкершілікпен қарамай, эфирға жауапкершілікпен келгеніне қуаныштым. Енді шынымен де енді Майя школа десің. Эфир кездесу емес, саған эфир маңызды екенін кішкене көрсеткен сияқтысың. Бірақ та көңіл бөлуіне барлығына рахмет айтамын. Осылай таныстық тоқтағанына қуаныштым. Жаным, өзіме тартқан. Ешкімге реніш жоқ, өзіме тартқан ғой. Жаңа жақта отырып тастай салады. Иә, жақта отырып. Реніш жоқ, ондай ешқандай эфир үшін деген дүние емес. Бастысы осы эфирде басталған дүние, әрқайсысы өзін адам тауып кетсін. Сондықтан пікір сөйлеген кезде красиво сөйлей білейік Мадина ханым, иә? Болмаса менімен сөйлесіңіз, мен сізге үйретемін. Жарайды, шығарып салайық.